Шұқыланып қалған роднойың. Ей! Өз сынып тұрған. Малсың ба, сындырдың? Не алдың аны? Мынау жылы жел ұрмай қалды. Не алдың аны? Ей, бері кел. Не анау? Люстра ма? Люстра болған бұрын. Мал? Не істеп отырсың? Жоқ, мынадан қазының дауысы шығады екен да. Мына жерде холодильник. Ей! Неғып ашып отырсың обойды? А? Көрейін қалыңды. Ей! Мал? Екімен сігіп жуайын деп жатырсың ба? Аузың шашиды ғой сенің. Жеп қала беретін досың. Сушняк шекші бір. Асқар жақсы алып келеді негізі ғой, ә? Ақ көңіл жігіт қой негізі. Жылдам мініп түседі ғой, білесің ба? Риза боламын ше негізі саған. Каспийге жіберсеңдерші, өзім алып кетемін. Мә, кәдімгі өзінің ақшасы көп қойшы, достарына андай көмектеседі сондай ғой. Жібермей ақ қойыңызшы. Брат, бес. Мә, бір-ақ штук қой. Е, сен спортиксің ғой? Денсаулығың мықты ғой сен. Зиян ғой просто. Сен шекпей ақ қойсаң. Шекпеймін, зиян ғой, не аламын. Болды ма, өзің бір шегіп алсаң. Қарны ашып кетті, бірдеңе жеу керек еді. Негізі Асқардың тамағы жаман дәмді пісіреді ғой. Қойшы, қолыңды жеп қоясың ғой тамағын. Асқардың тамағын жеп көргенсің ба сен? Жоқ. Пиязын ашып берсеңдерші, өзім пісірейін. Негізі мына үстіңдегі киім сәл тар ма саған, е? Мынау ма? Иә. Қойшы, кән, берші киіп көрейінші. О, жақсы кетті. Саған футболка әдемі жарасады екен негізі андай. Денеңді ашып тұрады екен. Өйстіп жүре берсең де. Брат, не отырайықшы. Бастықтар артына отырады ғой, білесің ба? Ал алдына отырады, ақша төлейтіндер сондайлар отыр, шоферлар. Иә? Иә, артына отырсақ. Бастықпын ғой. Бастықсың ғой? Артына отырмыз. Брат, сен Айжанмен сөйлесесің ба? Иә, жүрейін деп жатыр. Ол пайыз саған недостойный ғой. Одан да әдемі қыздар жетеді ғой, брат. Не аласың? Номерін маған бере сал. Мен өзім сөйлесіп жүріп алып, екеуің араңды алшақтатып жіберемін да өзім ше. Иә, недостойный ғой. Иә, недостойный номерін айтсай. 8 700 қанша? Шәріптің аксессуары ғой бұл. Так, ана мыналар ғой міне. Мынау 2000-нан, 1500, 500 теңгеден. Қайсысы? 100 теңгелік бар ма? 100 теңгелік бар ғой, міне. Қайсы? Міне. Керек па? Уағалейкум ассалам. Мынау істемей қалды аға. Иә, бұл істемей қалған ғой, бұл жаңасын беремін ғой. Сол істемей қалды ғой аға. Жаңасын беремін деп тұрмын ғой. Міне жаңа. Аға, істемей қалды деймін. А, сорлы, нәкәс. Құлағың істемей қалған ғой сен, ана құлақ тазалау керек, құлақ. Құлақ кеткен. Құрышы. Міне айналайын, жаным қарындасын. Чехол кигізіп қойдым соткіңе. Бетіне стекло жүргізіп қойдым. Сынбайды ғой, сынбайды, уайымдама. Бірақ сен өзіңе қарағанда соткаңды көп киіндіреді екенсің. Сен бір киім алсаң, жалаңаш болмайды да ол көшеде, ұят қой. Аға, мынау қанша теңге тұрады? 1000 теңгеден ғой бұлар, 1000 теңге. Болды, аға, ертең келіп аламын мен мынаны. Ертең алмай ақ қойсайшы. Неге? Ертең арзандап кетеді да бұлар. Каждый жұма бізде 30% скидка ғой. Мыналардың 700 теңгеден болады. Стекло 300 теңге болады. AirPods 8000-нан. Болды, ертең келемін оны. Өзің ғана келмесей, бүкіл Шымкентті ертіп келсеңдер.